Тұрғындардың зәре құтын қашырған ағайындылар ұсталды. Алматы облысындағы Мыңбаев ауылының жұрты осыған дейін ағалы інілі Баймахановтардан қорлық көрді, ұрлыққа түседі, қорғайтын ешкім жоқ деп шағымданған болатын. Қазіргі таңда бұл екі азаматқа, үлкен жастағы әйел адамға дене жарақатын салды және ұрлыққа қатысты негізді күдікті ретінде табылып отыр. Дегенмен осы аудан аумағында орын алған басқа да қылмыстарға қатысы бар екендігіне тексерілетін болады. Ағайынды Баймахановтар жеке жүйесі ауруханасында тіркеуде тұр. Соңғы айларда бой тасалап ауылда көрінбегенімен ара күдік түнде келіп жұмысқа әрекеттерін жүзеге асырыптымыз. Тіптен әкімдіктің өзі әңгір таяқ ойнатқандардың әрекетін тоқтату мақсатында бірнеше рет жиын өткізіп құзырлы органдарға хат жазған. Қазір екеуі Жамбыл аудандық ішкі істер басқармасына жеткізілді.